Дәл осы жарылғыш заттарды жоятын орын маңындағы тұрғындар дүмпулерден әбден зәрезап болғанын айтуда. Әскерилер Арыстан 60 шақырым жердегі арнайы полигондағы жарылыс ешкімге зардабы жоқ десе де, даладағы малшылар мен дәмханаларға сызат түсіп ғимараттар бұзылуға айналыпты. Бұрыннан жүргізіліп келген жою жұмыстары Арыстағы оқиғадан кейін тіпті де күшейген. Тек кеше 10 сапер жараланған соң ғана саябырсыпты. Бүкіл Арыстағы жарылғыш заттарды жойып жатқан полигонға біздің түсірілім тобы да аттанған болатын. Біз қазір Арыс қаласынан 50 шақырым жерде тұрмыз. Тағы 10-15 шақырым жерде снарядтар мен жарылғыштардың көзін жоятын орын бар. Бірақ ол жерге жету әсте мүмкін емес. Себебі Мидай даланың әр жерінде орналасқан әскерилер аттап басқызбайды. Түсіру тобын көрген сарбаздар тайлы тұяғы қалмай жетіп келді. Камерадан қашқақтағанмен әңгіме арасында кешелі бері жарылыс жүріп жатқан жоқ дейді. Сонда да мал жайып жүріп, болмаса қызық көргісі келген бәзбіреулер полигонға жақындап кетпеуін қадағалап күзетеді екен. Утилизация осында болады, бірақ қауіпті аймақ сіздерді өткізбейміз. Рұқсатсыз сіздерді кіргізе алмаймыз. Руководствомен сағатсатсыз бірге келесіздер сол кезде. Арыс қаласына барып, басшылықтан рұқсат алып келесіздер. Бізді қарсы алған бекет маңында қойылған қасқатар зоттарға әскерилер жарылғыштарды жою кезінде тығылады екен. Олардың айтуынша, біз тұрған ең қауіпсіз тұс екен дегенмен, бұл жердің өзінде жан-жаққа снарядтардың жарықшалары шашылып жатыр. Бұл жарылыстардан әсіресе тұрғындар зәрезап болуда. Бұл жарықтар жаңағы мынау жарылыстан болып жатыр. Күнделікті алып келіп екі мезгіл жарады, снарядтарды содан жарылып трещина беріп жатыр. Уже мынау патологтардың барлығына жапсырылғандарын бәрі көтеріліп ажырап атыр. Арыс шардар арасындағы жол бойында дәмханасы бар Жұмаш Бекқұлова 3 жылдан бері жарылысты күніге көретінін айтады. Алғашқыда күніне 2 реттен дүмпу болса, кейін жиілей түсіпті. Жақын жердегі ауылдарда естіліп жатыр, мынау жедел жақтыққа да әсер етеді екен. Уже үйлеріміз жарылып жатыр дейді. Осының әсерінен, жарылыстың әсерінен. Көрінеді кәдімгідей боп қара түтін, үлкен боп қара түтін көрінеді. Сол жарылған кезде дауысы да естіледі, ана есік терезенің бәрі сақырлап ашылып кетеді. Осынау жарылыстардан саперларда жиі жарақат алады. Соңғы апат 21 қыркүйек күні болды. Снарядтарды жою жұмыстары кезінде жарылыс болып, 10 маман жараланған. Ал одан 8 күн бұрын да 4 әскери жараланған еді. Бек Әбиев, Евгений Сергеенко, КТК, Түркістан облысынан.